Бұл қаланың энергетикасы өте күшті. Оның қасиеттілігі сонша, бүкіл елдің дамуына қарқын беріп, жеткен жетістіктердің символына айналып отыр. Армысыздар, бұл Terra Incognita жобасы. Менің аты жөнім Антон Федоров, бүгін Қазақстан Республикасының елордасы Астана туралы әңгімемді жалғастырам. Астананың даму динамикасы жыл сайын күшейіп келеді. Қазақстан елордасы олимпиадалық ойындар қарсаңындағы спортшылар сияқты кемеліне келу үшін бар күшін салып еңбек етіп жатқандай боп көрінеді. Қала өміріндегі кейбір сандарға көз жүгіртсек, сол еңбегі ақталып жатқанын байқаймыз. Мысалы, Астанада күн сайын 70-75 нәресте дүниеге келетінін, әйтпесе Қазақстанның бас шаһары еліміздегі адамға толықтай жасанды жүрек салу отасын жасаған алғашқы қала екенін білесіз. Бұл 2017 жылы орын алған оқиға. Әйтпесе мынадай дерек келтірейік. Астана тұрғындарының саны 20 жылдың ішінде 4 есе өсіп, 275 мыңнан 1 миллион адамға жетті. Мұндай даму қарқынын әлемнің кез келген қаласы көрсете алмайды. Ал мен Қазақстан елордасын аралап, серуен құруымды әрі қарай жалғастырамын. Место, где я сейчас нахожусь, называется... Менің келіп тұрған жерім Нұржол Гүлзары деп аталады. Бұл Астана әкімшілік орталығының жаяу серуендеуге арналған бастаймағы. Оны жобалаған Қазақстан елордасы құрылысының бас жоспарын жасаған жапон сәулетшісі Кисё Куракава. Астана қаласындағы ең әдемі ғимараттар осы жерде шоғырланған. Бұл гүлзар Қазақстан елордасындағы көруге тұратын ең басты елеулі орындардың бірі болып саналады. Ол Есіл өзенінің сол жақ жағалауында орналасқан. Мен тіпті осыдан 20 жыл бұрын мына жерде қалың өскен қамыстан басқа ештеңе болмап еді дегенге сенер сенбесімді білмеймін. Гүлзар сыртқы көрінісі бойынша 3 деңгейлі ғимаратқа ұқсайды. Оның төменгі бөлігінде көлік тұрағы жайғасқан. Ортасында кәсіпорындар мен әрқилы қызмет түрлерін көрсететін сауда нүктелері, сондай-ақ бірнеше дәмхана мен мейрамханалар орналасыпты. Гүлзардың жоғарғы бөлігінде жаяу серуендеу аймағы жатыр. Ол көрген көзді қызықтыратын сан алуан гүлдермен, бояуы ғанық жап-жасыл көгалымен, жағалай орындық қойылған аллеясымен және шағын архитектурасымен ерекшеленеді. Оған қоса бұл жерде жабық галереялар бар. Солар арқылы осы маңда тұрған ғимараттарға кіруге болады. Если покопаться в различных... Әртүрлі дерек көздерін ақтарып отырсаң, Астананың тарихы туралы көп деген қызықты мәліметтер тауып алуға болады. Қазақстан елордасын қоршап жатқан Сарыарқа даласы талай ғасырлар бойы әртүрлі өркениеттер мен мәдениеттердің тоғысқан жері болған. Ұлы Жібек жолының дәл осы маңдағы дала арқылы өткенін ежелгі грек тарихшысы Геродоттың өзі біздің дәуірімізге дейінгі 1-ші ғасырда жазып кетіпті. Ел аралап жүрген саудагерлер мен керуендер бұл жерге өз мәдениетінің бір ұшқынын алып келді. Сөйтіп жаңа кәсіптер, қолөнер түрлері, тұрмысты жүргізудің жаңа үлгілері пайда болды. Шынымды айтайын, осы бағдарламаның түсірілім жұмыстары қалай өтетіні белгісіздеу болды. Бәрі Қазақстан елордасындағы құбылмалы ауа райына тәуелді. Айналдырған бірнеше сағаттың ішінде құйып жаңбыр жауды, күн шықты, одан кейін қатты жел тұрды. Бірақ біз түсірілім жұмыстарын бір сәтке де тоқтатқан жоқпыз. Вообще проблема сильная. Жалпы жел дегеніміз Астана үшін өте өзекті мәселе. Елорданың өзі жазық далада орналасқан шаһар. Жан жағының бәрі ашық, желдің өтінде тұр деуге болады. Бірақ мұндағылар осы тығырықтан шығудың амалын тауыпты. Жасыл белдеу деген атпен Астананы айналдыра 9,5 миллион ағаш отырғызды. Сол ағаштар жыл сайын биіктеп өсіп, қаланы боран мен дауылдан қорғап тұр. Синоптиктердің айтуынша, Астана жыл өткен сайын жылынып келеді. Қазақстан елордасының жылдық орташа температурасы әр 10 жылда 0,4 градусқа көтеріледі екен. Мамандардың мәліметіне сүйенсек, Астананың климаты жайлырақ бола бастаған. Әрине, әр жылы жағымды жағына қарай болсын, жағымсызына қарай болсын, әр түрлі ауытқушылықтар орын алуы мүмкін. Бірақ жалпы алғанда температура тұрақты түрде өсіп келеді. Бұл әрине қуантарлық жағдай, себебі Астананың қысы қашанда өте қатал. Нұржол гүлзарын аралап жүрсеңіз, міндетті түрде оның жаяу серуендеуге арналған бөлігінде дәл ортада асқақтап тұрған ғимаратқа жетесіз. Байтерек можно по праву... Байтеректі шынымен ақ Астананың бас символы деп атауға болады. Осы бір айбынды монументтің терең философиялық мағынасы бар. Ол қазақ халқының жаратылыс туралы таным түсінігін бейнелейді. Қазақтардың ертеден жеткен аңыз бойынша өзеннің жағасында өмір ағашы бәйтерек өседі. Ол үш әлемді байланыстырып, соларға тірек болып тұрады.
ағаштың тамыры тереңге, жер асты әлеміне жетеді. Жуанда мықты діңі жер бетіндегі өмірдің арқауы, ал ұшар басымен көк әлемін тіреп тұрады. Осы ағаштың төбесіне ұялап, алтыннан жұмыртқа салу үшін бақыт құсы самұрық ұшып келеді. Ол адамға өмір мен үміт сыйлайтын күнді білдіреді. Бірақ төменде бәйтеректің тамырларының арасында айдаһар жасырынып жатыр. Оның көксегені алтын жұмыртқаны жеу. Бәйтерек это дерево жизни, символ жизни. Бәйтерек өмір ағашы, тәуелсіз Қазақстанның символы. Біз міне 97 метр биікте тұрмыз. 97 саны елордамыздың Алматыдан Астанаға көшкен жылын білдіреді. Бәйтеректің жалпы биіктігі сүмбілерін қоса есептегенде 105 метр. Ғимараттың идеясын президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев ойлап тапқан. Ескерткіштің өзі пайдалануға 2002 жылы берілді. Оны салу жұмыстарына 18 ай кетті. 18 месяцев работы. Бәйтерек күллі Қазақстан халқы үшін ел тарихында жаңа кезең басталғанын білдіретін символ. Ал әлемдік қоғамдастық бұл монументті Қазақстанның тәуелсіздігінің белгісіндей көреді. Бұл жерге жыл сайын ғимараттың ішіне кіріп көруді армандайтын туристер ағылып келеді. Олардың арасында еліміздегі өзге аймақтардың тұрғындары, шетелдік саяхатшылар, балалар мен студенттер бар. Оларға қызмет көрсететіндер ұлттық ою-өрнек элементтері тағылған арнайы униформа киіп жүреді. Келген қонақтарға арнап қазақ, орыс, ағылшын және басқа тілдерде танымдық экскурсиясын өткізеді. Сөйтіп, мен осы жерде бәйтеректің терең мағыналы ғимарат қана емес, ғажап бір инженерлік туынды екенін білдім. Қалыңдығы 5 сантиметр болатын, үш қабатты италиялық әйнек. Шатырдың диаметрі 22 метр, салмағы 1200 тонна, толықтай металдан құрастырылған. Қатты жел тұрған кезде шар жарты метрге шайқалады. Осы 97 метрлік биіктікте екі композиция бар. Оның біреуі ақ бата деп аталады. 2003 жылы әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезі өтті. Сонда 17 конфессияның өкілі келіп, бейбітшілік, мейірімділік және келісім туралы тілектерін білдіріп, қолдарын қойды. Міне мысалы Сауд Арабиясы, Әл-Асхар Мысыр университеті, Орыс православиялық шіркеуінен митрополит Мефодий, Римнің католиктік шіркеуі және Қазақстанның атынан бас мүфти Әбсәттар Қажы Дербісәлі қол қойды. Келесі композиция Аялы Алақан деп аталады. Ол қазақы қонақжайлылықтың белгісі қазанның үлгісімен жасалған. Мұның құрамында 2 келі алтын, 6 келі күміс бар. Оның жиегіне алтын адамның белбеуінің көшірмесі тағылған. Күмістен жасалған барыстың бастары ілінген, өзі тәуелсіздік, еңбек, дәулетті білдіретін тұғырдың үстінде тұр. Және президенттің оң алақанының ізі бар. Бұл жерге келгендер іштей тілек тілейді. Бәйтерек бүгінде Қазақстан елордасының ең танымал орнына айналған. Жұрт бір-бірімен кездесу орны ретінде көбіне осы жерді белгілейді. Себебі бәйтеректің қайда орналасқанын қаладағылардың бәрі біледі. Астана талай адамның екінші үйіне айналды. Бұл шаһар үздіктердің бәрін өзіне тартып, сіңіріп жатқандай боп көрінеді. Елдегі ең үздік архитектура, ең үздік медициналық білім беру және мәдени орталықтар, ең үздік спорт ғимараттары бәрі осында. Ал мен сіздерді Қазақстанға айтарлықтай танымал болған көңілі Астанаға ауып, осы жерге көшіп келген бір адаммен таныстырайын деп тұрмын. Hey, Антон, brother, how are you? Fine, thanks, and you? Hey, Pascal. Антон, бауырым, қалың қалай? Рахмет, тамаша. Өз жағдайың қалай? Бәрі керемет. Сәл тоқтай тұршы. Не болды? Бір, екі, үш. Енді бойымыз бірдей болды, тамаша. Саған беретін сыйлығым бар еді. Рас па? Міне, бұл біздің ұлттық бас киіміміз тақия. Бәрекелді, тамаша рахмет. Киіп көрсем қайтеді. Қалай жарасам екен? Күшті болып тұр. Астанада тұрған қалай екен? Өте жақсы. Міне бүгінгі күн ағылшындардың ауа райына ұқсайды. Саған бір тосын сыйым бар. Астананы бірге аралауға шақырайын деп тұрмын. Тамаша, араласақ аралайық. Қалғанның бәрін жолай ақылдасамыз. Сон Паскаль әнші және музыкант. Ол Италияда туып өскен. Өзінің отанында жүрген кезде саяхатқа шығып, білім алып, музыка мен өлең жазып өмір сүрген. Бір күні Италияда концерт беріп жатса, оған қазақстандық бір студент қыз барып жолығыпты. Сол жерде өзін таныстырып, Паскальді еліне қонаққа баруға шақырған. Бойжеткеннің сөзі сенімді шыққаны сонша, Паскаль өзіне беймәлім елге баруға келісімін береді. Ал келіп, көргеннен кейін, осы жақта бір жола қалуға шешім қабылдайды.
Well, Pascal, have you ever been traveling on Astana, on the open bus? Actually, first time, man. You know, when you live in a city... Ал Паскаль Астананы бұрын соңды ашық автобусқа мініп арылап көріп педің. Шынымды айтсам бірінші рет. Негізі өзің тұрып жатқан қалаға саяхатшы емес, тұрғын ретінде қарайсың. Ал сен мына тосын сыйыңмен мені қатты таңғалдырдың. Иә, Астанадағы өмірің қалай өтіп жатыр? Кездеспегенімізге де біраз болыпты. Иә, менің Алматыдан көшіп кеткеніме 3 жыл болды ғой. Осы жерде жұмыс істеп жатырмын. Музыкант ретінде Қазақстанды түгел аралап жұмыс істеп көрдім. Бірақ өзім тұратын қала ретінде Астананы таңдадым. Астанаға келіп Қазақстан туралы, осы елдің дамуы туралы нақты түсінік алдым. Бәрінің бастауы осы жерде. Маған қаланың өзі ұнайды. Сондай таптаза, қайнаған өмірдің ортасында жүрмін. Өсудің, дамудың қандай болатынын сезіп жүрмін. Маған сол ұнайды. Kazakh people are very hospitable. Hospitality was born here. It's a tribal thing. It's something that comes from the origin of this civilization. Мұнда тұратын халық қандай екен? Олар туралы не ойлайсың? Өзің білесің ғой, қазақстандықтар өте қонақжай халық. Қонақжайлылық осы жерден шыққан. Маған осы дәстүрлер сонау өркениеттің басынан келе жатқан сияқты. Астана жас қала. Бұл жердегі халықта жаңа. Олар Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналған. Меніңше, біз дұрыс жолмен келе жатырмыз. Халық бір-біріне бауыр басып, жас қалада тұруды үйренгенше, біраз жыл өтуі керек. Мен Астананы қала деп атай алмаймын. Менің түсінігімше, бұл әлі іске асырылып жатқан жоба. Ол бірнеше жылдан кейін мінсіз қалаға айналады. Қазірдің өзінде керемет. Өзіме осы жерде тұрғанын ұнайды. Бұл жердің халқы өте қонақжай, кішіпейіл, тәжірибелі, заманауи адамдар. Бірақ урбанизациялаудың да қашанда өзіндік қиындықтары бар. Шеттен келген адамдардың басында үлкен қалаға үйренуі оңай болмайды. Олар әуелі такси жүргізушісі, клубтарда қарауыл немесе даяшы болып істейді. Жаңа өмірлеріне бой үйрете алмай қиналады. Сосын әрине кейде ойыңдағыдай жылы шырай танытпайды. Бірақ оның бәрі қалаға, урбанизация үрдісіне тән құбылыстар. Шынымды айтсам, мұндай жағдайдың бәрі Италияда да бар. So lovely, like you expect, but it's part of every city. It's part of the urbanization process. To be honest, I find the same problems in Italy. I would like to ask. Енді сенен Астананың архитектурасы туралы сұрайын деп едім. Өзің білесің, бұл жерде жыл сайын жаңа, бір-біріне ұқсамайтын заманауи футуристік ғимараттар пайда болып жатады. Астананы әлемнің басқа бір қаласымен салыстыра аласың ба? Әлде ол өзінше ерекше ме? Меніңше, Астана теңдессіз қала. Себебі бұл жердің архитектурасы ерекше. Ол үлкен бір цирк, үлкен бір мұражай сияқты болып көрінеді. Әр түрлі ғимараттар көп. Бәрін бір жақтан әкеліп қоя салғандай болып көрінеді. Соның бәрін ұнататындар да, ұнатпайтындар да бар. Өз басыма келсем, маған Астананың келбеті қатты ұнайды. Себебі бұл жерде көзің ешқашан шаршамайды. Мысалы, Италияға барсаң, стандартты архитектураны көресің. Тосканаға барсаң, қызыл шатырлы сары үйлерді көресің. Италияның оңтүстігіне жолың түссе, құрылыстардың бәрі көк және ақ түсті болып келеді. Ал мұнда бәрін көре аласың. Сонысымен қызық. Маған сол ұнайды. Өйткені қаланың өзі адамды зеріктірмейді. 21-ші ғасырда өмір сүріп жатқаныңды, өзіңнің де алға басып келе жатқаныңды сезесің. Сонысы керемет. Маған сонысы ұнайды. Boring. It makes you feel in the 21st century. It makes you feel part of the this growth. I love it. Yeah, it's great. And do you have some favorite place maybe here in Astana? What makes more impression on you here? Well, I like very much the pyramid. Ең жақсы көретінің қай жер? Өзіңе қатты әсер еткені қай орын? Маған пирамида қатты ұнайды. Өзім масондар теориясын жақсы көрем. Ғаламтордан сол туралы оқығанды ұнатам. Сосын маған Астананың симметриялық жолмен орналасқаны ұнайды. Соның арқасында қаланың даму динамикасын сезіне аласың. Пирамиданың мән мағынасы да қатты ұнайды. Себебі ол бейбітшілік пен келісім сарайы. Ол жерде 3 жыл сайын әлемдік және дәстүрлі діндердің көшбасшылары жиналады. Оның да мәні зор. Қазақстан Еуропадан шалғайда жатқан ел, бірақ ол кейбір кездерде әлемнің орталығына айналып кетеді. Бұл жерде экономикалық форумдар өтеді. Жақында Экспо көрмесі, діни форум, саяси форумдар өтті. Америкалық арман дегеннің не екенін білесің бе? Өз басым қазақстандық арманды таптым. Шығысқа ешкімнің барғысы келмейді. Жұрттың бәрі батысқа кетеді. Бірақ Америка, шынымды айтайын, арман әлем болудан қалды. Бұл жерде бірдеңе ойлап табалсаң, соны жүзеге де асыра аласың. Маған Қазақстан сонысымен ұнайды. Қазақстанды өзіңнің екінші отаның деп атай алар ма едің? It's not the land of the dreams anymore.
here, when you can imagine something, you can do it. This is what I like about Kazakhstan. Can you call Kazakhstan your second motherland? You know what? Адамның бұл өмірде екі туған жері болуы мүмкін. Бұл менің жеке философиям. Біріншісі дүниеге келген жерің, ал екіншісі сенің адам ретінде қайта тууың. Қазақстан менің адам ретінде қайта жаралған жерім. Осы жерде кәсібімді таптым, бақытымды таптым. Өзімнің кішкентай тарихымдағы шағын жетістігіме ие болдым. Сондықтан бұл жерді өзімнің бірінші отаным деп атай аламын. Кез келген елдің өз қарама-қайшылығы бар. Мінсіз адам жоқ, мінсіз ел жоқ. Осы ел маған бақыт сыйлады. Жұрттың бәрі іздейтін мүмкіндікті берді деп айта аламын. Сондықтан, әрине бұл менің бірінші отаным. Осы жерге келіп адам болдым, арманыма жетіп әнші болдым. Мені халық таниды, концерттеріме келеді. Олар маған қуаныш, бақыт сыйлайды. Әрберден кейін ақша береді. Себебі мен жұмыс істеймін, табыс табам. Бірінші отаным екеніне дау жоқ. Money, because I'm earning, because I'm working. So, absolutely. Тамаша, берген сұхбатыңа рахмет. Сенімен кездескеніме қуаныштымын. Тағы да кездесерміз деп ойлаймын. Сәттілік серігің болсын. Ал мен Астанадағы саяхатымды жалғастырам. Сіздерді әрі қарайда оның тарихымен, архитектурасымен, жалпы тыныс-тіршілігімен таныстыра берем. Астана молодой и очень спортивный. Астана жас және спорт саласы дамыған қала. Қазақстан елордасының басты брендтерінің бірі Барыс хоккей клубы. Біз қазір Астанадағы керемет бір ерекше спорт ғимаратының қасында тұрмыз. Бұл жерде бірнеше минуттан кейін хоккей клубының жергілікті кездесуі басталады. Сіздерді сол спорт мерекесіне шақырам. Астананың қысы жарты жылға жуық уақытқа созылады. Демек, ақылға қонымдысы бұл жерде спорттың қысқы түрлерін дамыту керек. 1999 жылы Қазақстан елордасының билігі Барыс хоккей клубын құруға шешім қабылдайды. Бұл клуб айналдырған 15 жылдың ішінде хоккей бойынша еліміздің бетке ұстар мақтанышына айналды. Жас команданың ел іші біріншілігіндегі дебюті өте сәтті өтті. Тұсаукесер маусымының қорытындысы бойынша Барыс күміс медальға ие болды. Әрі қарай клуб тарихы шапшаңдамыды. Барыс әртүрлі турнирлер мен кубоктарға қатыса бастады. Алайда команда деңгейі хоккейшілердің жоғары санаттағы халықаралық жарыстарда бақ сынауына мүмкіндік бермеді. Сөйтіп, құрылғанына 10 жыл өткеннен кейін ғана Барыс құрлықтық хоккей лигасына ілініп, шын мәніндегі жұлдызды командаға айналды. Но мы изначально начали ходить уже. Если точно сказать, то уже третий год. Біраздан бері келіп жүрміз. Нақтырақ айтсам, 3 жыл болды. Өзімізге Барыс хоккей клубы ұнады. Соған жанкүйер бола бастадық. Ұлымды хоккей сессиясына бердім. Сол жерге барып жүргеніне 2 жыл болды. Осы күні бірде бір ойынды жібермейміз. Бар өміріміз хоккеймен байланысты болып кетті. Командамыз жеңіске жеткенге дейін ұйқы күлкіні де, ішіп жеуді де асырып қоямыз. Барыстың күллі Қазақстан үшін орны бөлек. Значит, для всего Казахстана, благодаря этому клубу. Осы клубтың арқасында балалар мен жастар хоккеймен айналса бастады. Солардың бәрінің жұлдыз болғысы келеді. Бәрі Барыстың құрамында ойнауды армандайды. Мына сәтті сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Стадиондағы атмосфера сондай керемет. Сүйікті командасын қолдау үшін ортақ мақсатпен жиналып, рухтанып отырған қыруар халықтың орасан зор энергия бөліп тұрғаны байқалады. Үйдегі кездесу Астананың басты мұз алаңы Барыс аренада өтіп жатыр. Бұл 12 мың көрермен сияды деп есептелген көп функциялы заманауи спорт сарайы. Осы ойын өткен күні стадионда халық толып отырды деуге болады. Өкінішке қарай сол күні астаналық клуб жеңіліп қалды. Дегенмен жанкүйерлердің көңілге түсе қоймады. Ең бастысы олар қызықты ойын көріп, содан ләззат алды.
Ал мен Қазақстан елордасы туралы әңгімемді жалғастырам. Сіздерді тағы бір жерге шақырым кеп тұр. Бірақ ол үшін киім ауыстыруымыз керек. Итак, мы приехали к месту, где каждый... Сонымен елорда тұрғындармен қонақтарының бәрін тәнті қылатын жерге келдік. Қазір сізбен біз театрға кіреміз. Алайда бұл жай ғана театр емес. Орталық Азиядағы ең үздік театр. Мен сіздерді Астана операға шақырам. Театр Астана опера был открыт в 2013 году. Астана опера театры 2013 жылы ашылды. Бүгінде осы сәулет өнерінің жауқары адамды сыртқы көрінісімен ғана емес, ішкі интерьерімен де қайран қалдырады. Бұл театрды дүниеге әкелу үшін әлемнің 33 елінің архитекторлары еңбек етті. Енді қазір Астана опера Миландағы Ла Скала немесе Мадридтегі Король театры сияқты әлемнің әйгілі театрларынан кем емес. Астана опера Орталық Азиядағы ең үлкен театр. Оның ауданы 64 мың шаршы метрді құрайды. Мұндай аумаққа 30 мың адамға арналған 9 стадион емін еркін сыйып кетіреді. Ғимараттың іші сырты сицилиялық мәрмәр таспен өрілген. Фойеге көрік беріп тұрған ең басты дүниелердің бірі богем хрусталінен жасалған аспашам. Оның салмағы шамамен 1600 келдей болады. Бірақ әрине бұл театрдың ең басты мақтанышы өзінің бірегей залы. Этот потрясающий по красоте зал. Мына көрген адамның көз тоймайтын әдемі зал Астана опера театрындағы ең басты орын. 1200 орындық зал белгілі бір техникалық талаптар бойынша жабдықталған. Оның акустикалық өлшемдері көрерменнің аспаптар мен орындаушының дауысын өте сапалы түрде естуіне мүмкіндік береді. Астана опера действительно, без ложной скромности, один из лучших театров мира. Великолепное здание, великолепное... Өтірік сыпайлық сақтамай қояйын. Астана опера шынымен әлемдегі ең үздік театрлардың бірі. Ғимараты керемет. Бұл жердің атмосферасы да тамаша. Бұл жерге сахнаның арғы бетінде жұмыс істейтін адам ретінде келу үлкен ғанибет. Көрермендер мен тыңдармандардың пікірлерін естіп жүрмін. Оларда біздің театрымызды өте жақсы көреді. Жақында бірнеше тұсаукесер қойылым болады, жаңа маусым басталады, соған дайындалып жатырмыз. Біз салыстырмалы түрде алғанда жас театрымыз ғой. Бірақ осымен қанша премьера болды, бізде бір жаңа дәстүр қалыптасып келеді. Қойылымның басталуына бір ай қалғанда билет болмайды. Болмағанда билет сатылады, бірақ тез өтіп кетеді. Біздің ұжымымыз жұмыс істеп бастағаннан бері өзімізге бауыр басып, туғанымыздай болып кеткен көрерменіміз бар. Ол біздің көрерменіміз, өз адамдарымыз, бірде бір қойылымды құр жібермейтін адамдар. Әргімнің ұнататын нәрсесі бар. Біреу операны жақсы көреді, біреу балетті жақсы көреді. Бірақ халық білет, Астана опера, яғни біз не ұсынсақ, сапасының жоғары деңгейде болуына күш саламыз. Опера, что бы мы ни представили, это всегда мы стараемся, чтобы это было самого высокого качества. Әрине, Астана опера жұртты өзінің әдемі ғимаратымен ғана қызықтырмайды. Бұл театрда әртүрлі қойылымдар сахналанады. Опера мен балеттің әлемдік деңгейдегі жұлдыздар өнер көрсетеді. Сол себепті оның қойылымдарына билет бір ай бұрын сатылып кетеді. Одного только здания этого недостаточно. Хотя я хочу сказать, что подобное здание, как Астана опера, оно настраивает. Бір ғана ғимараттың өзі жеткіліксіз. Дегенмен Астана опера сияқты ғимараттар көңілге дем береді. Біз сияқты осында жұмыс істейтіндердің де көрерменнің де талғамын қалыптастырады.
көрермен осы жерге келіп, мынадай салтанатты фойеге кірген кезде, бұл жерге шолақ шалбармен, әйтпесе сүйретпе киіп келе салуға болмайтынын түсінеді. Бұл жерге әдемі болып киініп келгін келеді. Мұнда қыз-келіншектер сәнді көйлек, ер-азаматтар костюм киіп келеді. Сол көңілгейдің өзі театрға келіп, мына фойеге кірген сәттің өзі бір ертегі әлеміне тап болғандай көңілгей береді. Әрине көрерменге арнап ертегі дайындайтын ел алдымен осы жерде жұмыс істейтін адамдар. Біздің театр аптасына балеті бар, операсы бар, кемі екі түрлі қойылым ұсынады. Концерттер өтеді. Оған қоса кіші залда бірнеше концерт пен мини-қойылымдар жүріп жатады. Камералық залымыз бар. Ол жерде өзінше қызық, өзінің аурасы, өзінің акустикасы бар. Бірақ осының бәріне қарамастан, біздің міндетіміз соның бәрі әрдайым жоғары деңгейде өтуі тиіс. Демек, ол не деген сөз? Ол еңбектену керек. Өз-өзіңді аямай үнемі бабыңда жүруің керек дегенді білдіреді. Балет әртістерінің еңбегі өте ауыр. Олар үнемі формасын сақтауы тиіс. Оркестр, хор туралы айтпай-ақ қояйын. Біздің дайындалатын кездеріміз өте көп. Оркестрдің демалыссыз, үзіліссіз жұмыс істейтін кездері болады. Шығармашылыққа, көрерменге қажет болып жатса, олар аянбайды. Если это нужно для творчества, если это нужно для публики. Театрға барып көңіліме қанат бітті ме, әрі қарай кешкі Астананы аралап кеттім. Қазақстан елордасындағы тағы бір көрнекті орынға соққым келді. Стена мира. Бейбітшілік қабырғасы. Мына архитектуралық кешен осылай аталады. Астананың 20 жылдық мерейтойына Ақтөбе облысының жасаған тартуы. Бұл экспозицияның басты идеясы Қазақстанның бейбітшілік сүйгіш саясатын паш ету. Өйткені, біздің еліміз тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында ядролық қарудан бір жола бас тартып, және бейбітшілік пен жасампаздық жолын таңдайтынын жариялап, шын мәнінде тарихи қадам жасады. Ядролық қарудан бас тартуы Қазақстанды күллі әлемге танытты. Сол шешімнің арқасында біздің еліміз енді қайтып ядролық полигонды өтетін сынақтардың зардабын шекпейтін болды. Бейбітшілік қабырғасы монументінің мағынасы өте тереңде жатыр. Металл мен табиғи тастан жасалған кешен үш бөліктен тұрады. Біріншісі бөлшектеу мен оқшаулауды, екіншісі үміт, еркіндік пен тәуелсіздікті, ал үшінші бөлігі бейбітшілікті және ұлтаралық келісімді сақтау жолын бейнелейді. Авторлардың ойынша, әдетте кедергі боп саналатын қабырға әрі қарай бәрін біріктіріп, қорғаныш болып тұратын жапырақ тәріздес шатырға ұласады. Яғни, Қазақстан Республикасы сияқты халықты қорғап, бастарын қосып, бір аспанның астына жинайтын бейбітшілік сүйгіш дамыған ел бар дегенді білдіреді. Это была заключительная серия проекта Terra Incognita. Бұл Terra Incognita жобасының соңғы шығарылымы. Мен елімізді түгел аралап, біздің отанымыздың қандай екенін іш жағынан көрсетуге тырыстым. Сіздерге бәрі ұнаған шығар деген үмітім бар. Ал енді өз атымнан тағы да қосарым, Қазақстанға қош келдіңіздер. Менің аты-жөнім Антон Федоров, сіздерге арнап дайындаған қызықты оқиғаларым көп. Қазақ ТВ арнасының эфирінде жүздескенше, аман сау болыңыздар.